Selametinizle bağlar. Bugünkü sabahımızın takribi bir aynimalısı var, sızıqlıq tengsizlik. Bir aynimalısı var, sızıqlıq tengsizlikler jүйесін шешу және оларға есептер шығару. Яғни бүгінгі біздің сабағымыз қорытынды сабақ. Біз бірнеше сағаттан бері осы тақырып бойынша жұмыс істеп келе жатырмыз. Енді бүгін соның нәтижесін көрсететін боласыңдар сендер. Тақтаға қараймыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты бір айнымалысы бар сызықтық теңсіздіктер жүйесін шешу. Енді сабағымызды бастамас бұрын алдымен топқа бөлініп алайық. Мына жерден келіп, кесілі қағаздарын аламыз. Дәрі тобы, сәуле тобы және кесілі тобы. Олай болса, үй тапсырмасын тексеріп аламыз. Үйге қандай тапсырма берілген еді? 1900. Дәптерlerimizi açalım. Bir-birimizle dәптерimizi almasamız. Qaraymiz. Biz осы уақытқа дейін теңсіздіктерді оқуды, оларды координаталық сәуледе кескіндеуді және сан аралық түрінде жазуды қарастырдық. Бүгін сол білімдерімізді тағы да бір есімізге түсіріп алайық. Бірінші мына жерде бірнеше теңсіздіктер берілген. Бұл теңсіздіктерді оқимыз. Бірінші теңсіздікті Ләйла оқы. Газ үлкен жетіп тұрмыз. Дұрыс, отыра ғой. Екінші теңсіздік кім оқиды? Балым? Егір кіші үштен. Дұрыс, отыра ғой. Үшінші теңсіздікті тағы басқа топтар, сәуле тобынан басқа. Сымбат көрінбей жатыр ма? Анау Рамазан жаққа өтейін. Нұрислам қай? Үлкен немесінде минус үштен. Дұрыс. Нұрпейден? Жантуған. Егіз кіші минус бірге. Келесі Рамазан оқу. Үлкен 5. 5-те, Маржан оқи ғой. Дұрыс оқыды ма, Маржан? Жоқ. Кіші немесе жеңіл оқу. Енді 8-шісін тағы оқып көре салсын. Маржан? Минус 2. Аралығын белгіленуін пайдаланып жазуға дейді. Ол кезде біз неге мән береміз? Боялғаны, боялмаған. Қандай жақша жазу керек? Соны мына жерде көздің тұсына жазып көрсетеміз. Мына жерде тақтаға келіп. Малдың келі ол бірінші. Келесі екінші тапсырмаға. Кейінгі тапсырмалар. Фариза кел. Al дұрыстап кел. Бірінші тапсырмаға. Диас кел. Өте оңай. Тағы бізде кім қалды? Жауап бермеген қашылар бар ма? Бірде бір сұраққа жауап келе аламын.
Dürüstlüğün dürüst yazma. Ha? Otura olsun. Jaraysiz. Al endi kelesi to'piq жұмыс bizde. To'piq жұмыс chiqaramiz. Kesinde to'g'ri ayni ekan. O'zimizning to'pimizdan boshqa to'plarning esebini yozamiz daftarga. Qaysi to'g'ri? Havalı oklar, özümüzde masa topluluğu eşitleri kazanmış. Ne oluyor? Evet, kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Ben birinci esepni tushuntiramiz. Demak, bizga aytadi, eğer x 5 dan ulkan, 8 dan kichik bo'lsa, onda birinchi 2x ni taqsimlaymiz. Demak, endi x ning o'rniga biz neni qo'yamiz? 2x ni qo'yamiz, ya? Sol joqda 5, o'ng joqda 8. Bu bizga qos tengsizlik. Ya? Qos tengsizlikda biz qalay yozib olamiz? Birinchi 2x ulkan 5 dan, ya'ni 2x kichik 8 dan. Bizda juya paydo bo'ldi. Birinchi tengsizlikdan x ulkan 2.5 dan. Al, x kichik debdi. X kichik 4 dan. Endi o'sha topilgan tengsizliklarni qanaqa savolida keskinlab ko'rsatamiz. Qaysi kichik? 4. No, 4. Ya? O'qiymiz. X ulkan 2.5 dan ulkan. Al yetmiş tengsizlik. Qaysi aralıqda? Mana yazamiz, hozir o'chiramiz. Uchinchi esepni kim o'rnaymiz? Alsınmak kerak. Mana shart bor eseplar uchun o'rin oladi.
8 болуымыз бар. 5. 5 болмай ма? 5. Şu sıkıntı Нижняя масала. Егер жазып болсақ, келесі тапсырмаға өтеміз. Келесі тапсырмада әркім өзі жеке жұмыс жасайды. Себебі деңгейлік тапсырмалар беріледі. Қалды. Енді тапсырманы орындап, көріп тұрғанымыздай 3 сұрақты тест түрінде берілген дұрыс жауабын дөңгелектеп көрсетеміз. Болса? Олай тақтаға қараймыз. Бізде қандай деңгей болса да, бірақ бірінші сұрақтың жауабы А. Екінші сұрақтың жауабы Б. Демек, белгі қойдық па? А деп белгілеріңдер қол көтерейікші бірінші. Жарайсыңдар? Екінші С деп белгілегендер. С деген жауап дұрыс дегендер? Бәрімізде дұрыс. Жаудар сенде дұрыс емес болып тұр ма? Жоқ, дұрыс. Мен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Үйге тапсырма берейік. Үйге 74 теңсіздіктер жүйесін шешіңдер. Тапсырма түсінікті ма? Егер тапсырма түсінікті болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылау үшін кері байланыс жасап жіберейік. Бұл жерде білемін, білдім және білгім келеді. Бірінші білемін. Осы уақытқа шейін теңсіздікті өткен кезінде теңсіздіктерді шығаруды және де көптеген теңсіздіктер туралы амалдарды шығаруды үйрендім. Менің білгім келеді, математика сабағынан болашақта білгім келеді. Математикада шығаратын өте қиын деген есептер бар білгім келеді. Bildim. Ал нені білдік? Мен теңсіздіктер жүйесін шешуді және де интервал, кесінді, сәуле сынды есептерді білдім. Bilgim geledi. Мен білгім келеді, осы алдағы уақытта қиын есептердің бәрін шығаруды білгім келеді. Отыралық. Аяқталды. Келесі сабақта көріскенше енді.